Лағман үшін міндетті түрде етті маринадтау керек. Бірінші кесіп аламыз. Кафелерде әдетте сондай жұқа етіп кеседі, соған ұқсатып кесемін. Яғни лағманда біз етті ұзақ уақыт қуырмаймыз, сондықтан осындай жұқа етіп кесу маңызды. Қараңыздар, жұқалығы бір 2-3 миллиметр. Сонда біздің лағмандағы етіміз дәмді болады және де тез піседі. Етіміз толық жібімеген болса, сәл қатты болса, онда жақсы кесіледі. Етті маринадтаймыз. Менің етім балығын мүлдем тұздалмаған. Егер етіңіз тұздалған болса, онда тұзын байқайсыз. Жарты шай қасық қосамын. Бір ас қасықты толтырып, жүгері крахмалын қосамын. Дәл осылай бір ас қасықты толтырып, соя тұздығынан қосамын. Мына жерде менде небәрі 320 грамм ет. Бұл мөлшер үшін бір жұмыртқаның жартысын қосамын. Егер 640-600 грамм етпен дайындасаңыз, онда бір жұмыртқаны түгелдей қосасыз. Енді осыны мұқият араластырамыз. Соя біздің етімізді жұмсартады. Шамамен 3 сағатқа осы маринадта қалдырамыз. Тоңазытқышта осы маринадтың ішінде етімізді 3 күнге дейін сақтауға болады. Мынау бізде лапиза, кептірілген жартылай ащы бұрыш, кептірілген полугорький перец, үлкен базарларда сатылады. Мен Алматыда оптовкадан алдым. Мына жерде небәрі 130 грамм 300 теңгеге шықты. Жалпы өте арзан шығады. Кафелерде томаттың орнына лагманға осы лапизаны қосады, сонда керемет дәмді болып шығады. Міндетті түрде осыны тауып, алып, лагманға қоссаңыздар, дәл кафедегідей болып шығады. Бұл лапизаны, міне қараңыздар, кішкене шаң болып тұр. Мен қазір ағын суға жақсылап жуып аламын. Содан кейін ыстық қайнаған суды құйып, бұқтырып қоямын. Мына әбден жібігеннен кейін оны блендермен езіп аламын. Сол кезде томатная паста сияқты масса шығады. Ыстық қайнаған суымызды құямыз. Жұмсақ болып жібігенше бұқтырып қоямыз. Жарты сағаттай ыстық қайнаған суға бұқтырып қойдым. Осындай жұмсақ болды. Енді блендермен езіп аламын. Блендермен толықтай біркелкі масса болғанша езіп алдым. Қараңыздар, қандай қып-қызыл әдемі масса шықты. Бұл массаны 1 айға дейін тоңазытқышта сақтауға болады. Сіз үшін көп болса, онда мұздатқышта да сақтауға болады. Қараңыздар, лапизаны осындай томаттың үстіне салып қойдым. Негізі томаттың орнына кез келген тағамға қолдана беруге болады. Мұнан үстінен 1-2 ас қасық сұйық май құйып қойсаңыз болады. Сонда одан сайын жақсы бұзылмай сақталады. Небәрі 300 теңгеге алған болатынмын. 130 грамм лапизаны осындай өте көп мөлшерде шықты. Банкаға 720 грамм томат пастасы сияды екен. Мына жерде енді жетпей тұр. Шамамен мына жерде 550 граммдай лапиза шықты. Өте сондай үнемді негізі. Және де томаттың орнына қолдануға болады. Томат қазір өте қымбат қой. Мына тұрысы бір 800-900 теңгеге шығады негізі. Ал мына лапиза 300 теңгеге ғана шықты. Өте үнемді екен. Сойру лагман дайындаймыз. Шамамен 5 ас қасықтай сұйық май құйып алдым. Қатты отта қыздырамыз. Және де етімізді қуыра бастаймыз. Сойру лагманның гойру лагманнан айырмашылығы тек қана ингредиенттердің кесілуінде. Яғни сойру лагманның барлық ингредиенттері 4 бұрышты сондай майда болып ұсақталып кесіледі. Қуыра бастаймыз. Еттерді бір-бірінен ажыратып, әдемі болып қызарғанша 2-3 минуттай қатты отта қуырамыз. Жалпы етті бұдан да майда етіп турасаңыз болады. Ең жоғарғы отта
етіміз әдемі болып қызарғанша қуырып аламыз. Небәрі 1,5 минут өтті. Әдемі болып қуырылды. Отты баяулатамыз. Етімізді сүзіп аламыз. Мына жерде егер май көп болып қалса, онда артық майды бөлек алсаңыз болады. Біздің табамызға 2 ас қасықтай май қалдырамыз. Енді орташа отта біздің пиязымызды қуырып бастаймыз. Пиязымызды да ет секілді ұсақ етіп турадық. 1 тісше сарымсақ қосамыз. Пиязымызбен бірге орташа отта қуырамыз. Пиязымыз әдемі қызарып қуырылуы керек. 2 минуттай қуырамыз. Енді етімізді қайтарып осы ыдысымызға саламыз. Лапизамызды қосамыз. 3-тен 1 шай қасық хуаджа қосамыз. Хуаджа таппасаңыз, орнына ешнәрсе қоспай-ақ қоюға болады. Немесе кориандр қосуға болады. Мұқият араластырамыз. 1 минуттай қуырамыз. Орташа отта. Кейін үстіне су құямыз. Қаласаңыз, имбир мен сарымсақты тұндырып қойып, сол имбир сарымсақ суын қоссаңыз болады. Бірақ мен қиындатпаймын. Рецепті әрдайым жеңілдетуге тырысамын. Үй жағдайына бейімдеуге сол үшін мен су қосамын. Етіміз батып тұрғанша қайнауға дейін жеткіземіз. Енді ет әртүрлі болады. Етіміз маринатталған. Соған байланысты ол әдеттегі еттен тезірек піседі. Ет піскенше баяу отқа қойып, қақпағын жауып бұқтырамыз. Сіздің етіңіз 5 минутта пісуі мүмкін. 10 минутта, 15 минутта пісуі мүмкін. 10 минуттай баяу отта бұқтырдым. Етіміз толықтай пісті. Енді 4 бұрышты майда етіп туралған жартылай ащы бұрышымызды қосамыз. Пекин қырыққабатын қосамыз. Сельдерей қосамыз. Көбірек қоссаңыз да болады. Сельдерей лагманның дәмін ерекше етіп аша түседі. Шамамен 2 ас қасықтай қостым. Осы сәтте китайский уксус қосамыз. Қытай сірке суынан 1 ас қасық қосамыз. Қайнатуға дейін жеткіземіз. Ең қатты отта. Қажет болса үстінен су құямыз. Дәмін көреміз, тұзын тексереміз. Тұзы аз болса, тұз қосамыз. Кішкене су қосамын. 1 шай қасықтай тұз қосамын. Қаласаңыз, мына жердегі пекин қырыққабатын және де жартылай ащы бұрышты етімізді қуырған секілді бөлек майға қуырып алсаңыз болады. Мен әдетте қиындатпай, осылай шамамен 2 минуттай жартылай дайын болғанша қуырамын. Жалпы пекин қырыққабаты езіліп кетпеу керек, бұрышымыз езіліп кетпеу керек. Сондай жартылай дайын күйге дейін пісірсеңіз өте дәмді болады. Енді дәмін көреміз. Қайнатуға дейін жеткіздік. Енді 2 минуттай баяу отта бұқтырып аламыз. Сыры лагманымыздың подливы дайын болды. Мына жерде енді өте үлкен порция, шамамен 2 порцияға жететіндей көлемі. Тәрелкем өте үлкен. Рецепт ұнайды деген сенімдемін. Осы рецептпен дайындап көріңіздер. Дастарханыңыз тек жақсылыққа жайылсын, астарыңыз дәмді болсын.